Жыр болған шетелдік көліктерді тіркеу мәселесіне нүкте қойылуға жақын. Бүгін еліміздің ішкі істер министрлігі тіркеу тәртібіне қатысты бірқатар жаңалықтарын жариялады. Құзырлылардың баяндамасын әріптесім Әділжан Бердібеков тыңдап көрген болатын. Дәл қазір тілшіміз тақырыпқа қатысты тың ақпараттарын тікелей эфирде таратпақ. Әділжан кеш жарық, сонымен мәселе бір жақты болды ма? Шенділер қандай шешімге келіпті? Қайырлы кеш, Әсел. Шенділердің шешімі енді жүйелене бастаған сыңайлы. Әуелде жаңа заң жобасының көлеңкелі тұстары басым болған сәт сайын құжаттарының сыны мен мінін түзеген тәртіп сақшылары бүгін бірнеше түйткілді мәселенің түйінін тарқатты. Алдымен ешқайда тіркеуде жоқ, яғни қысқаша айтқанда ауада тұрған көліктердің мәселесі нақтыланды. Если вы завезли автомашину из Российской Федерации, соответственно, у вас, наверное, должны быть документы, подтверждающие. Қолыңызда машинаны сатып алғаныңызды растаушы құжат болуы керек. Ол жақтан тіркеуден шығарып, елге келгенде өтелдік алымды төлей алмай бастапқы тіркеуден өткізбедіңіз делік. Амалсыздан тіркелмеген көлікті мініп жүрсіз. Растаушы құжаттарыңыз болса, машинаның криминалдық тарихын және мемлекеттік белгісін нөмірлік агрегаттар арқылы тексертіп, тіркейсіз. Темір тұлпарыңыз әлі де көрші елдің есебінде тұрса, тіркеуден шығарып келуіңізге тура келеді. Заң қабылданса, қажетті құжаттарыңызды сайлап, көлікті меншіктеп алуыңызға бар жоғы 6 ай уақыт беріледі. Көлігін заңдастырмағандарға заң қатал. У нас согласно 590 статьи не разрешается эксплуатация транспортных средств. Қолданыстағы әкімшілік заңнаманың 590-шы бабында көрсетілгендей белгіленген тәртіппен тіркелмеген көлік құралдарын қолдануға тыйым салынады. Заң бұзса бірінші 10, қайталаса 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл белгіленген. Бір жылға дейін жүргізуші куәлігінен айыру да қарастырылады. Те автомобили, которые не пройдут легализацию. Заңдастырудан өтпеген көліктердің иелері қайтадан әкелген еліне шығаруы керек болар. Немесе бөлшек деп, қосалқы бөлшек ретінде сатып құтылатын шығар. Мен басқа жолын көріп тұрған жоқпын. Ал еліміздегі 20 мыңнан астам оң рөлді темір тұлпар тізгіндегендер заңдастыруға алаңсыз дайындала берсе болады. Оң жақтағы басқаруы бар көліктерді алып келген осы өзіміздің Қазақстанның азаматтары ғой, біздің халық қой. Көбіне сондай енді экономикалық не болмаса мынау қаржылай жағдайы мәз болып тұрған кісілер емес қой. Олар сол автокөлікті сол тапшылықтың нәтижесінде әкеліп отыр ғой. Сондықтан сол халықтың сол кісілердің жағдайына түсіністікпен қарап, оларға бір мезгілдік рұқсат берілейін деп отыр. Жалпы көлікті заңдастыруға қойылар негізгі 3 талап бар. Алдымен көліктің криминалдық тарихы тексеріледі. Екінші кезекте кедендік тазартудан өтуі маңызды, және соңғысы ел аумағына 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейінгі кіргізілген көліктер тіркеуден өтеді. Бұған дейін хабарланғандай, көліктердің экологиялық санаты мен техникалық жағдайына шектеу қойылмайды. Әсел, мендегі бар ақпарат осы, сөз тізгіні өзіңізде.